Ассалаумағалейкум көрермен. Осы жақында бояулар құпиясы бейнелеу өнері мұғалімдеріне арналған облыстық онлайн байқауының ережесі келген болатын. Енді осы ереже бойынша осы байқауға қатысқым келді. Сондықтан осы біздің Балқаш қаласында бізде өте тамаша жер бар. Ол Бектау ата деп аталынады. Осы Бектау ата қасынан өткен кезде мені әрқашан қызықтыратын. Осы таудың әсемдігін, құпиясын осы бояу арқылы жеткізсем деп армандайды. Мен сол арманым орындалып отыр. Ал енді бұл Бектау ата деген жер өте қасиетті жер. Ол бабаларымыз өмір сүрген. Енді өз басым Бектау атаның өзін бірнеше рет барып зерттеп, тасы қандай, өсімдігі қандай, соларды байқаған жайым бар. Ал енді бүгінгі суретке келетін болсақ, сурет гуашь техникасында орындалып отыр. Өзіммен жалпы әртүрлі техникада сурет сала берем. Яғни ол кескіндеме гуашь, майлы бояу, жаңағы әртүрлі қарындыштар, пастель дейміз, графикамен де сала берем. Сондықтан бүгінгі осы суреттің жайы бояу, яғни гуашьқа түсті. Осы гуашь бойынша, сурет бойынша қысқаша айтып берейін. Бектау атаның өзі қарап отырсаңыздар өте қызық орналасқан. Таудың өзі сондай бір қамасыз, талсыз орналасқан, жапан далаға бір әкеп қойып кеткендей. Енді осы Балқаш қаласына 70 километр жерде орналасқан. Бұл жерге адамдар өте көп барады. Қандай да бір биіктіктің басында осы Бектау атаның бір құпия үңгірі бар. Ол үңгірдің ішіне бір атты адам сыйып кетеді, бірақ ары қарай ол жаңағы тереңдеген сайын үңгір қысқара береді. Сол түп жағында бұлақ. Ол бұлақ қысы жазы қатпайды, тап-тастай суық болып тұрады. Енді Бектау атаның бір қызығы, мынау түстердің алған себебім қыстың күндері Бектау ата түсін өзгертіп тұрады. Ол маңғазданып, көкшілдеу, солай болады. Ал енді жаңбыр жауған күндері қарасаңыздар, Бектау ата қызғылт болып тұрады. Яғни ол күннің шағылысуына байланысты тасының, жаңағы Бектау ата тасының ақ түсіне байланысты ол жаңағы түскен